Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла және сурд аудармашы әріптесім Самал Жантемір. Таулы Қарабақтағы жағдайдың ұшуына байланысты Арменияда әскери жағдай мен жалпы ұлттық мобилизация жарияланды. Үкімет басшысы Никол Пашинян бұл туралы Фейсбукке жазып, әскери қызметке міндетті адамдарды жергілікті комиссариаттарға баруға шақырды. Өзін өзі тәуелсіз жариялаған Таулы Қарабақ Республикасының билігі де жалпы ұлттық мобилизация жариялады. Айтуынша, Әзербайжанның қарулы күштері өз аумағындағы елді мекендерді атқылаған. Баку мен Ереван жағдайдың ушығуына бір-бірін кінәліп отыр. Әзербайжан тарапының мәлімдеуінше бірінші болып армян жағы атыс бастаған. Армения билігі Қарабақ Әзербайжан жағынан шабуылға ұшырағанын айтады. Тойтарыс берген Қарабақ әскері екі тікұшақ пен үш ұшқышсыз басқарылатын ұшағын атып түсіріп, үш танкті жойған. Әзербайжан қорғаныс министрлігінің мәлімдеуінше бұл жалған мәлімет. Жергілікті телеарналардың бірінде ел президенті Ильхам Әлиевтің үндеуі жарық көрді. Ол бейбіт халық пен әскер арасында шығын болғанын айтады. Тілшілеріміз жағдай әрі қарай қалай өрбейтінін бақылап отыр. Лондонда індеттің таралуына байланысты қабылданған шектеулерге қарсы наразылық шеруі өтті. Мыңдаған адам Трафальгар алаңына жиналған. Адамдардың көбі бетперде тақпаған, полиция шерушілер әлеуметтік арақашықтық сақтамағанын айтып, оларды үйлеріне тарауға шақырды. Алайда бұл сөздеріне ешкім құлақ аспағаннан кейін тәртіп сақшылары күш қолданған. Ереуілшілерді қарап қалмады, олар шөлмек лақтырып полициямен қақтығысты. Нәтижесінде 9 тәртіп сақшысы мен 3 ереуілші жарақат алды. Полиция 16 адамды қамауға алған. Пәкістанда жантүршігерлік жол апаты болды. Хайдарабад пен Карачи күре жолындағы көлік оқиғасынан 13 адам көз жұмған. Куәгерлердің айтуынша, жолаушыларға лық толы шағын автобус Карачиге бара жатқан жолда алдындағы көліктер соқтығысып қалады. Салдарынан ыршып шыққан бөлшектен жасқанған жүргізуші басқаруындағы шағын автобусты шұғыл бұрады. Шалт қимылдан автобус жыраға құлап аударылды. Сосын электр сымдары тұйықталып, бензин багы лезде тұтанып кеткен. Осы апатқа куә болған адамдар 5 жолаушыны көліктен шығарып үлгерді. Олар ауыр халде ауруханаға жеткізілді. Бүгін Нью-Йорк штатында бір тәулікте 1005 адам COVID-19 вирусын жұқтырды, 4 азамат қайтыс болды. Ауырғандардың 430-ы Нью-Йорк қаласында тіркелген. Бұл туралы бүгін штат губернаторы Эндрю Куомо мәлімдеді. Тестілеуден өткен 99953 америкалықтың 1%-ы вирус жұқтырған болып шықты. Бұл маусым айынан бергі рекордтық көрсеткіш. Әсіресе Нью-Йорктың Бруклин және Куинс аудандарында жағдай ушығып барады. Білім және тамақтану орындарының қайта ашылуы коронавирустың таралуына әсер етті. Алдағы сейсенбіден бастап Нью-Йорк қаласындағы бастауыш мектептер ашылса, қыркүйектің 30-нан бастап қаладағы барлық мейрамханалар 25%-тік мүмкіндікпен жұмыс істейді. Бұған дейін вирус жұқтырғандар саны төмен болған Аризона, Массачусетс және Колорадо штаттарында індеттің таралуы күшейіп келеді. Біз халыққа әлеуметтік арақашықтық пен маска тағудың маңыздылығын айтудан шаршамаймыз. Мейлі мектепке барыңыз, мейлі көпшілік жүретін жерде болыңыз, мейлі қонаққа барыңыз. Онда міндетті түрде сақтық шараларын сақтаңыздар. Бұл өте маңызды. Алдағы уақытта мектептер мен қоғамдық жерлерде санитарлық талаптардың сақталуын қадағалайтын жаңа ережелер қолданылады. Бүгінгі дейін ақшта 7 миллионнан астам адам COVID вирусын жұқтырып, 200 мыңнан астамы көз жұмған. Дайындыққа даңғыл жол салуға ұмтылған солтүстік қазақстандық Біржан Шаймерденовтің бастамасы өзге өңірлерде қолдау тапса ғана. Туған жердің дамуына үлес қосуды ойлаған кәсіпкер өзі өсіп өнген 9 шақырымға асфальт төсеу үшін 300 миллион теңгеден астам қаржы бөлді. Сол 9 шақырымда қаншама тауқымет бар екенін жергілікті тұрғындар жақсы біледі. Мәселе шешілсе, дайындықтың даңғы арта түсіреді. Дайындық шағын ғана ол, екі ақ көшесі бар, бірақ өңірдегі болашағы зор елді мекендердің бірі. Мұндағы барлық әлеуметтік нысан шаруашылық есебінен салынды. Былтыр ауыл ішіндегі жолдар толықтай асфальтталды. Нәтижесінде онда қоныс аударушылардың саны артқан. 2019 көшіп келдік. Онда қазір өзімізге ұнайды. Жаңа үй берді бізге. Жұмыс берді келесі ала. Күйім қазір мектепте, мен қазір өзім декретте. Осы ауыл туралы естігесін, сосын ағасын біз көшіп келдік. Шыны керек, бұрындары ауылға апаратын жолдың сапасы сын көтермейтін. Халық ойдым-ойдым жермен қатынап, әуре сарсанға түсетін.
Шаймерденовтер отбасы мал және егін шаруашылығымен айналса, тапқан табысының бір бөлігін ауылдың гүлденуіне жұмсайды. Биыл олар жол құрылысына ден қойған. 322 миллион ақша бөлініп, 9 шақырым жерді салайын деп жатырмыз. 2 шақырым жолды өттік уже. Сапасы жақсы салып жатқандары. Ойқы жерлерде 10 сантиметр кетеді. Жалпы бұл аудандық маңыздағы жол, ол дайындық және Ленинский ауылдарын республикалық трассамен байланыстырады. Негізінде барлығы осы 12 шақырымға 465 миллион теңге бөлінуге тиісті. Соның 230 миллионы биыл беріледі. Белгілі бір себептерменен ол ақша биыл бөлінбеді, бірақ келесі жылы бөлінеді деген үміттеміз. Ондай болатын болса, республикалық трассадан осы дайындық ауылына дейінгі аралықта жолдың барлығы да тас жол болға айналатын болса, онда мынау енді логистика көлік шаруашылығы дейді ғой, сол өте жақсы дамиды. Шаруа егер жол жақсы болса, онда ауылға көшіп келушілердің саны артатынына сенімді. Осының арқасында жұмыс күші де тартылады. Ал келесі жылы шаруашылық есебінен мұнда 30 баспананың құрылысы басталмақ. Самат Қайырденұлы, Нұргүл Ахметова, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Шымкенттік өрт сөндірушілер мультфильм түсіруге кірісті. Бебеу деп аталатын туынды алғашында балаларға арналған суретті кітапша болып жарық көрген еді, енді анимациялық бейне туынды ретінде көрерменге жол тартады. Жоба авторы Еркебұлан Тасқараев төтенше жағдайлар саласында еңбек етсе де өз жұмысын шығармашылықпен шыңдап келеді. Әріптесім Нұрбек Байбосын Бебеуді көріп қайтты. Еркебұлан Тасқараев төтенше жағдайлар қызмет саласында 2010 жылдан бері еңбек етіп келеді. Оның бүлдіршіндерге арнап жазған әңгімесі әуелі комикс кітапша ретінде жарық көрді. Кейін тақырып ауқымы кеңейіп, өзекті жобаға айналды. Бебеу деп аталатын туындыны автор биыл мультфильм етіп шығаруды жоспарлапты. Еркебұланның бұл ұсынысын басшылығы да қолдаған. Жуырда ол анимациялық студиядағы мамандармен бірлесіп туындының трейлерін шығарды. Бұл енді бұның негізгі мақсаты қазіргі таңда балдарға жаңағыдай өрт сөндіру үнемі бізде болып жататын, мысалға үйлерде жаңағыдай балдар қараусыз қалып кетеді. Олардың қараусыз қалып кеткен екен жаңағыдай әртүрлі жаңағыдай тоқ жерлермен ойнайды, болмаса жаңағыдай сіріңкемен ойлап абайсызда өрт шығып балдардың қайтыс болу оқиғаларда тіркеліп жатқандықтан біз осы мәселені қолға алып жаман нәтиже болған жоқ. Бұның көмегі тиіп жатыр. Балдар жаңағы қарап, жаңа машина өрт сөндіруші машинаның жаңағы баласының бір-біріне деген жаңағы жұмысқа кетіп баратқан кезде өрт сөндіру машинасының баласының сол әкесіне деген жаңағы жұмысына қызығушылық тудырып, қайырымдылық көрсетіп өрт сөндірудегі біздің жұмысымыздың бір шетін көрсету болды. Анимациялық туындыда өрт сөндірушілердің күнделікті өмірі көрініс тапқан. Мысалы, Бебеуде әкесі сияқты өрт сөндірушісі болғысы келіп, бір күні әкесінің жұмысына барады. Бірақ әкесі оның әлі де жас екендігін айтып үйіне қайтарады. Қайтар жолда Бебеу түрлі оқиғаларға тап болған адамдарға көмектеседі. Осы арқылы біз өрт сөндірушілердің қызметін көрсеткіміз келді, дейді Еркебұлан. Ол бұл жұмысын биылғы азаматтық қорғаныс саласының 25 жылдығына арнамақ. 15 жыл бастаған болатын. Негізгісі бұл жобамен бір жыл жұмыс жасадым. Бірінші, ең бірінші бұның текстін, мәтін әзірлеп шығару керек болды. Бұл өрт сөндіруші Бебеудің тезірек өрттерге шыққысы келеді үлкен. Келе жатып жолда бірнеше оқиғаларға тап болады да, өрт сөндіру құтқарушы болудың оңай емес екендігін түсініп, кейін біздің Көкшетау қаласында Көкшетау техникалық институты орналасқан, сол жерге оқуға түсіп, сол оқуды бітіргеннен тоқтайды бұл жер. Бұл жобаға қолдау көрсету үшін қалалық әкімдікке ұсыныс жасалыпты. Трейлер ретінде танылған Бебеудің толық метражды мультфильм болатын күні де алыс емес. Еркебұланның ендігі арманы оны келешекте сериалға айналдыру. Мұндағы мақсат қызмет барысында ерлікпен қаза болған әріптестердің өмірін көрсету, дейді ол. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Хабар 24, Шымкенттен. Ыстамбұл қаласындағы даңғылдың біріне Ғұлама Абайдың есімі берілетін болды, деп хабарлайды. Арнамыздың Түркиядағы меншікті тілшісі Меруерт Қанағат. Анадолда Абай жылы аясында айтулы шаралар басталды. Жергілікті қазақ зиялылары Зейтін Бұрыну ауданында ақынды ұлықтады. Ата жұрттан амалсыз ірге көтеріп Түркияға қоныс тепкен қазақтар негізінен Ыстамбұлдың Зейтінбұрны ауданында шоғырланған. Қандастарымыз қашанда қоғамдық қызметтің көш басында жүреді. Таяуда қазақ диаспорасы өкілдері бас қосып бірқатар мәселелерді талқыға салды. Ыстамбұлдағы бас консулдығымыз мұрындық болған игі шараясында Анадолға өткен ғасырдың 50-ші жылдары қоныс аударған қандастарымыздың ұрпақтары бас қосты. Жағымды жаңалықтардың жаршысы болған келелі жиында атқарылған шаруалар сарап
аталып, алдағы жоспар таразыланды. Биыл Абу Насыр Әл-Фараби мен Абай Құнанбайұлының болмыстары тілге тиек болды. Ғұламаларымызды жергілікті диаспора жастары арасында насихаттау мәселесіне баса мән берілді. Бүгінгі басқосуда көптеген маңызды мәселелер сөз болды. Истанбулда тұратын жергілікті қазақ сауалларын қойды. Еркін отырып кен сохбет құрдық. Біздер қауымдастығымыздың атқарған жұмыстарын баяндадық. Ай сайын жарық көрген қазақ елі журналымыздың кезектегі санын Абай атамызға арнадық. Осындай жарқын жүздесулер жалғасын табады деп сенеміз. Анадолы жұрты Абай тұлғасымен етене таныс. Түркияның түкпір-түкпірінде алып ақынымыздың ардақты есімін еншілеген көшелер бар. Бірнеше қалада ақын пиюсті мен саябақ ашылған. Ыстамбұлдағы орта білім ошақтарының бірі Абай Құнанбайұлы атында. Жуырда осы шаһардың алаңының бірінде Хаким Абайдың есімі берілмекші. Мұнымен сабақтас жүздесуде диаспора өкілдері үшін ұйымдастырылған қазақ тілі курсының өрісі кеңейтілетін болады. Мен Истанбулда туып өскен қазақ баласымын. Сондықтан да қазақ тілін терең меңгеру мен үшін өте маңызды. Бүгінгі де басқосулары жиі ұйымдастыруға жағдайластық. Себебі дағдылы түрде кездесіп отырсақ, қазақ тіліне төсере түсеміз. Жаңа ынтымағымыз артатын болады. Ыстамбұл секілді алып мегаполисте көшеге есім беру мәселесі оңай түйін емес. Түркиядағы елшілігіміз бен бас консулдығымыздың білек сыбана кірісуінің нәтижесінде мәселе оңтайлы шешімін тапты. Ақжолтай жаңалық жуырда жүзеге асып, Зейтінбұрны ауданында Абай алаңының лентасы қиылатын болады. Меруерт Қанағат Көкәлпиямен, Түркия, Ыстамбұлдан. Ал Өзбекстанда тұратын қандас бауырымыз қазақ мәдени орталығын салып жатыр. Жақсылық Жорықбаев қазақ жастары арасында ұлттық мәдениетіміз бен салт-дәстүрімізді дәріптеу үшін орталық ғимаратын өз есебінен тұрғызбақшы еді. Алайда қазір құрылыс тұралап қалған көрінеді, енді ол ата жұртынан көмек сұрап отыр. Тақырыпты Ташкенттегі тілшіміз Жасын Біркен жалғастырады. Бұл Ташкенттен 40 шақырым жерде орналасқан Шыршық шаһары. Қазір мұнда 25 мыңдай қазақ түтін түтетіп отыр. Мұна қалада тұратын әрбір қандасымыз сандығына сақтап отырғанын әр қашан меманына беруге дайын. Ал біз баратын үй Жақсылық Жорықбаевтың шаңырағы. Мынау біздің бірінші қабат. Бірінші қабатта біздің қазақ ұлттық музейіміз болады. Мына жартысында қазақ ұлттық тағамдарын дайындайтын үйірме болады. Жақсылық Жорықбаев осы өңірге аты белгілі тұлға. Алаш десе аттанатын, қазақ десе мақтанатын азамат мұндағы қандастарымызға қол ұшын созуда еш аянып қалмайды жерлестері. Міне, ата жұртынан жырақ жүрсе де ұлттық мәдениетіміз бен салт-дәстүрімізді дәріптеуді мақсат еткен қазақ мәдени орталығының ғимаратын өз қаржысына тұрғызып жатыр. Бұл біздің орталықтың екінші қабаты. Бұл жерде домбыра үйірмесі, би үйірмесі, мынау орысша КВН дейді, қазақша жайдарман дейді, сондай біз жайдарман үйірмесін қылмақшымыз. Өзіміздің фольклорлық жаңағы ансамбліміз болады. Бұл жерде Жақсылығаға жергілікті қазақ жастары жиі бас сұқатын орын қайдалдырмақшы. Оның мақсаты балаларды бауырмалдыққа һәм қазақылыққа тәрбиелеу. Қандас бауырымыз Өзбекстанда ұлтымыздың ұлыларын жиі ұлықтайды. Мысалы, биыл Абайдың 175 жылдығына арнап ауқымды іс-шара өткізген. Бұл мәдени орталық бітсе, Құда қаласа, етелкі біз өзі Шыршық қаласы, мысалы үшін Ташкент облысы бойынша осы жер орталық болып қалуына мүмкіндік. Мысалы үшін бұндай орталық қазір Ташкент қаласында да құрылмаған. Мысалы үшін Өзбекстанның ешбір жерінде бұл жоқ. Ата дәстүрді біз үйретуіміз керек оларға. Сол үшін осы құрылысты істеп жатырмыз. Себебі бір жерге бәрі жиналып, олардың бәрін бір жерге жинап, біз соны үйретпесек, шашылып жатқан мысалы жастар оны түсінбейді. Әркім өз тіршілігін істеп жүр. Біз сондай орталық, осы орталық тезірек бітірсек, осы жерге барлық жастарды жинасақ, салт дәстүрін, жеті атасын бәрін осы жерде үйрететін өзіміздің академик профессорларымыз бар. Жақсылық Жорықбаев қазақ мәдени орталығының құрылысын 2 жыл бұрын бастаған. Ол үшін бизнесін сатып, банктен несие алған. Ғимаратты былтыр өткен Өзбекстандағы Қазақстан жылы қарсаңында салып бітіруді көздеген еді. Қазір қаржы мәселесі қос бүйірден қысып отыр, дейді ол. Егер енді бұл істі, маңызды істі сауап ретінде жаңағыдай қолдап жіберетін азаматтар болса, біз өзіміз рахметімізді, алғысымызды айтар едік. Бұл олардың мына қазақ мемлекетін не және де Өзбекстанда тұратын қазақтардың қолдап қуатты оларына біз сенеміз. Өз қаржыма 120 мың доллардан артық осы жерге қаржы жұмсадым. Енді мына жағына бір 30 мыңдай доллар болса жұмыс бітіп кетеді, Құдай берсе.
Сонда, мысалы, Қазақстан, егер бізге Қазақстан халқы жәрдем беріп атса, Аллах өзі разы болады деп ойлаймын. Жат жыртық демеңіздер. Атаның қанымен, ананың ақ сүтімен дарыған ұлттық құндылықтарымыздан ешқашан ажырамаймыз. Елдегі ағайынға осылай деп сәлем айтыңдар деп өтінді. Аманатқа қиянат жоқ, бізде осы ойды жеткізуге тырыстық. Өзбекстанның Шаршық қаласынан Жасын Біркенов және Қалижан Оспан, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойтыңдағандарыңызға рахмет.